Міне Шымкент Түркістанға қарай шығып барады. В общем, қызық болатын сияқты. Күтіңіздер. Кстати, біз жолдамыз. Мынандай темаға короче жолда. Көже, құрт. Мына жігіт кішкене қатты пысықсынып кетті. Не болды мына жігіт келгенде? Деп қоясың. Короче, доброе утро. Туф, мына жағы әдемі екен ғой. Болмаса Шымкентте тұрамыз деп бір ұялып. Әже бір 500 миллионға бір жақсы үйде тұратын сияқтымыз мына жақта, иә? Кәдімгі бір бассейнімен, подогревімен, не деген қаланы, ой. Шымкентті кішкене недооценивать жүр екенбіз ғой. Кәдімгі қала екен ғой, мынау. Базар жоқ. Шымкент деп мен де бір Шымкент десем болады, просто андай қатты бақырайын дедім да, сосын жоқ, адамдар оянып кетеді, сол үшін Шымкент дей салды. Осындай енді Айысполға демалуға келдік. Кім келдіңдер деген сұраққа енді өзімнің мияқта папам бар, міне інім бар Димаш, мамам бар Айнұр, қарындасым бар Еңілік, әйелім бар Едіш, ана жақта бір аға бар, және өзім. Енді бүгіннен бастап мен бастық емеспін, бастық келді, бұл кісі міне. Рекетер сияқты тұршы. Сондай. Адамсың, анау мынау деп жазбай қойдыңдар конкретно. Білем. Кстати, мынаны жеп қойдым. Қауызым ашыр. Еріккен адамсың, анау. Ал біз мына жақта есік көрсетуге келдік. Өңкей жастар семейный. Менің туысқандарым өзім. Иә, мен мақтан. Сіздер қайда? Андай беш бармақты.